Халық Пос қосымшасын қалай қосып, жұмыс істеуге болады? Онлайн банк қосымшасының сервистері бөлімінде төлемді қабылдау батырмасын басыңыз. Халық Пос батырмасын таңдаңыз. Қосу батырмасын басыңыз. Өтінімді толтырыңыз, әрі қарай батырмасын басыңыз. Халық Пос арқылы түсетін төлемдерді есепке алатын шотты таңдаңыз. Келісім талаптарымен танысып, қосу батырмасын басыңыз. Өтінімнің өңделгенін күтіңіз. Дайын, Халық Пос сәтті қосылды. Халық Посты жүктеу батырмасын басыңыз. Google Play'ден Халық Пос қосымшасын жүктеңіз. Онлайн банкте тіркелген сенімді телефон нөмірі бойынша қосымшада авторизациядан өтіңіз. СМС-тегі кодты енгізіңіз. Қосымшаға жылдам кіру үшін пароль ойлап табыңыз. Егер сізге менеджер көмектессе, табель нөмірін енгізіңіз. Немесе өткізіп жіберу батырмасын басыңыз. Дайын, қосымша іске қосылды.